Сәлемін жүлерім, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін бізде қоғам программалары. Қоғам программасы дегеніміз не? Бірінші сон атап өтейік. Әр адамның ішкі санасы болады, немесе түп сана дейді. Сол сияқты қоғамның да түп санасы коллективті түп сана. Коллективное бессознательное, орысша айтқанда. Сол коллективті түп санасы болады. Қоғам программалары сол коллективті түп санада орналасқан. Программа, деп мен нен айтамын, программа бұл үйренішті қайталана беретін іс, қайталана беретін механизм. Коллективті, яғни қоғам программасы бұл қоғамның қайталана беретін іс тірлігі. Мысал үшін, қоғам программасына не жатады? Қоғам программасына, мысалы, бала туылғаннан кейін 3 жасында садикке бару керек. Сосын мектепке. Мектептен кейін міндетті түрде өзінің мамандығын таңдап университетке түсу керек. Университеттен кейін жұмысқа бару керек. Мектептен кейін армияға немесе университетке, университеттен кейін жұмысқа, жұмысқа шыққаннан кейін, 1-2 жылдан кейін үйлену керек. Үйленгеннен кейін бала туу қажет. Баласын өсіргеннен кейін немере болу керек. Яғни бұл үйренішті программа, қоғам программасы. Неге қоғам программасы? Яғни бұны бір адам емес, бір семья емес, бірнеше семья қайталап істейді. Қоғамда, біздің қоғамда барлығы осы программа бойынша өмір сүрген. Мысалы, Совет одағы кезінде жоғары білімді алатын, жоғары білімнен кейін жұмысқа тұратын, жұмысқа мемлекет жұмысқа тұрғызатын. Сол сияқты бұл программа қазіргі заманда да біз сол программамен өмір сүреміз. Неге? Себебі бұл уже үйренішті программа. Біз білеміз, А әрпінің әрпінен Я әрпіне дейін қалай өтетінің. То есть, бізге ойдан бір нәрсені құрастыру қажет емес. Просто осы программаны біле тұрып, сол программамен өмір сүрсек болды. Сол кезде бақытты да боласың, стабильность да болады, өмірің әйтеуір более-менее жақсы өтетіне көзіміз жеткен. Яғни бізде солай өмір сүрсек, бізде де бәрі нормально болады деп соған көзіміз жеткен. Былайша қараған кезде бүкіл өмірімізді ақтарып шықсақ, даже вот жылдарды қарамай-ақ, бүгінгі күнді мысалы ақтарсақ, уже бірнеше программаларды сыртқа шығара аламыз. Программаларды көре аламыз. Неге бұл программалар, неге бұны бұл коллективті түп сананың ішінде жатыр дейміз? Себебі біз бұны көзбен көре алмаймыз, көзбен былай шығарып алмаймыз. Біз бұл программаларға автоматты түрде, программалармен автоматты түрде өмір сүреміз. Уже қарамай, мысалы, кішкентай бала қадамдар жасаған кезде, ол әр қадамын байқап, құлап, қайттан тұрып жасайды, дұрыс па? Үйренген кезде, есейген кезде уже біз қадамымызды, әр қадамымызды қалай басатынымызға қарамаймыз. Просто жүріп кете береміз. Сол сияқты бізде қоғам программаларына қарамай, өзіміздің ойымызды қоспай, просто сол программалармен өмір сүре береміз. Бірақ қазіргі заманда не болып жатыр? Қазіргі таңда бұл қоғам программалары сөніп жатыр. Көбісі сөніп жатыр. 90% десе де болады. Неге? Программаның сөнгеніне не дәлел бола алады? Қоғамның бақытты емес екені дәлел. Мысал үшін, бір қоғамдық программа бұл міндетті түрде үйлену немесе тұрмысқа шығу. Әсіресе 20 жастан 25-ке дейін қыздар қатты қимылдап кетеді. Ойбай, тұрмысқа шықпаса, бір жерім кем боп кетеді, бір нәрседен қалып кетемін деген сияқты оймен асығыс болады. Асығыс. Себебі ол қыздардың анасы, анасының анасы, апасы, апасының апалары тура сондай программамен өмір сүрген. Ал мысал соғыс кезінде
соғыстан кейін жігіттер өте аз болғандықтан қыздар тез-тез тұрмысқа шығуға асығатын. 25 жасқа келіп қалсаң, болды сен кәрі қыз болып саналатын едің. Бұл программалар, әлгі қоғамдық программалар, олар жылдан жылға құрастырылып, сосын біздің ұрпағымызға таралады. Ұрпағымызға генетика түрінде таралады бұл қоғамдық программалар. Мысалы, ескі қоғамдық программалар, программаларының бірі бұл әр әйел ол хранительница домашнего очага дейді ғой, домашний очаг. Яғни, ерлер мамонт стауға кеткен кезде, охотаға кеткен кезде, әйелдер шөп жинап, түрлі жемістер, жеміс-жидектерді жинап, үйге қарап жүретін, үйдің қорғауы болып саналатын, балдарын қорғап тұратын, еркектер келгенге дейін, яғни күйеу келгенге дейін. Содан бері әйел үйдің қараушысы десе де болады, содан бері қалып кеткен программа бұл, ескі программа. Бірақ программалардың, вот по поводу замужества и женитьбы, да, бұл программаның сөнгенін қалай білуге болады дедік, я? Қазіргі таңда 40-50% брактар, брак, қандай болады қазақша брактар деп, ой? 50-40% семьялар ажырасуда. Яғни, 10 семьяның 5-еуі точно ажырасады деген статистика. Бұны мен құрастырған жоқпын. Шын мәнінде сізде өзіңіздің таныстарыңызға қарап статистика жинасаңыз болады. Қаншауы қазір семьясымен ажырап кеткен, семьялар қаншасы ажырасып кеткен, қаншасы повторно үйленген, кейбіреулері үйленбеген әлі өзіне жарын табамай жүр. Яғни, семья құру, үйлену бұл бақытты боласын деген заң емес. Яғни, бұл программа уже жұмыс істемейді, бұл қоғамдық программа. Кейін, келесі, үйленгеннен кейін міндетті түрде 30-35 жасқа дейін балалар туға үлгіру керек деген программа бар. Бұл программада қазір сөніп жатыр, біз көріп тұрмыз. Қаншама әйелдер 30-ға дейін жұмыс істеп, 30-дан кейін ғана семья құрып, сосын ғана бала туу туралы ойланады. Европада тіпті 40-қа жақын бірінші баланы туады. Неге? Себебі бұл программа уже сөніп жатыр. Міндетті түрде бала туу керек екен деп, бұндай программа бізде ғана емес, Европада да болған. Бірақ ол жерде ертерек сөне бастады. Келесі программа. 50 жасқа келсең, бол сен кемпір шал болдың деген программа. Баяғда адамдар өте аз өмір сүретін. 40-50 жасқа дейін өмір сүрсе, болды ол долгожитель болып есептелінетін. 50 болса, онда ол точно ақсақал. Мысалы, біздің Абай Құнанбаев 54 жасқа дейін өмір сүрген. Ол заманда ол нормально өмір сүрді деп айтуға болатын еді. Қазіргі заманда 54 деген не? Енді өмірі басталған адам бұл. Бірақ программа қоғамда бұл программа әлі бар. 50-ге толсаң бол саған кемпір сияқты қарайды, немесе шал сияқты қарайды. Әсіресе 50 жастан асқан адамдарда, әйелдерде немерелер пайда болса, болды, сен апа болдың, апаның келбеті, апаның көрінісі қандай біздің ойымызда. Апа болдың десе, бол, платочек нужно надеть, бір әдеміз қоп-қоңыр көлек кию керек, үйде отыру керек, немерелерге қарау керек. Осындай көрініс болады. Бірақ қазір біз әйелдерге қарап көрсек, 50 жасар әйелдерге, олар қандай? Олар өте современный. Олар өздеріне қарайды, шаштарын бояйды, косметика қолданады, қызықты жұмыс жасайды, қызықты өмір сүреді, путешествияға барады. Яғни, андай платочек киген апашка емес. Бұл программада уже сөніп жатыр. Сөніп жатыр деген сөз. Тағда жан ұямен байланысты емес, семьямен байланысты емес программалардың бірі бұл, например, қатты шаршағанда ғана демалуға болады.
или мысалы қызықты, қуанышты события болса, міндетті түрде соны жуу керек деген программа бар. Жуған кезде немен жуасын оны? Алкогольмен жуу қажет деген программа бәріміздің, көбіміздің ойымызда бар. Бірақ қызықты, қуанышты тек алкогольмен ғана емес, басқа түрлі нәрсемен жууға болады ғой. Например, күйеуіңмен бірге, немесе әйеліңмен бірге демалысқа шығу, немесе киноға бару, дәмді ужин дайындау, дәмді ужин шаймен дайындау, торт пісіру мысалы үшін, или сатып алу, не обязательно сол событияны алкогольмен жуу. Дұрыс па? Бұл да сөніп жатқан программа, бұл да сол қоғамдық программаның, кішігірім программаның бірі. Сонымен бірге тағы қандай бар? Программалар былай қарап тұрсан өте көп. Қоғам программасы бұл бізде белгілі бір шектеулі рамка. Бес саусақ бірдей болмағандықтан бірімізге бұл рамкалар сәйкес келеді. Бірімізге керісінше бұл рамка сәйкес келмейді, еркіндігімізді бұзып тұрады, шекарамызды бұзып тұрады, біз сыймаймыз бұл рамкаға. И сондықтан қазіргі таңда еркіндік, жан еркіндігі деген нәрсе шығып жатыр. Жан еркіндігі деген жаңа программа шығып жатыр. Бізде вообще біздің қоршаған ортамыз, біздің өміріміздің бәрі негізі бұл программа. Бірақ кейбір программалар бізге жақсы әсер етсе, кейбіреулері керісінше зиян болып келіп тұр, болып жатыр. Зиян программалар бұл бірнеше заман бұрын пайда болған программалар. Қазір уже жұмыс істемей сөніп жатқан деген сөз. Программалар әр заманда ауысып тұрады. Мысалы, баяғда қандай программа болған? Земля плоская дейтін. Яғни жер тегіс. Кейін уже сол замандағы ученылар жердің дөңгелек екенін білді. Ескі понятияға жаңа понятие келді, яғни жаңа программа келді. Сол сияқты бізде де қазіргі заман қатты өзгеріп жатыр. Өзгерістер, мысалы, қазір 2022 жыл. 2022 жыл 21-ден қатты айырмашылығы болады, мен сіздерге айтам, 100%. 21-ші жыл 20-ші жылдан айырмашылығы бар. 20-ші жыл мен 19-ші жылды алсақ, вообще екі түрлі оқиғалар, екі түрлі жағдайлар. 20-ші жылы бізде пандемия пайда болды. Өмірімізді қатты өзгертті. Енді біз соның последствиясын көріп жатырмыз, қандай болған. Өміріміздің қатты өзгергенін көріп жатырмыз. Мысалы үшін, 19-18-ші жылы бізге біреу бәрін бетперде тағып жүресіңдер десе, сенетін едік па? Жоқ, өтірік айтпа, қандай бетперде, далада да бетпердемен жүресіңдер десе, мен сенбейтін едім. Бұрын бұл программалар, ескі программалар, қоғамға пайдалы еді, қоғамға бақыта келетін. Ал енді жан еркіндігіне шектеу жасап жатыр. Бізде қазір қоғамның түп мағынасы, түп мәні өзгеріп жатыр бізде. Бұл неге байланысты? Бұл біздің жердің вибрацияларының ауысып жатқанына байланысты. Жердің вибрациясы интернеттен резонанс шумана деген нәрсені оқып білсеңіздер болады. Вибрация, әр нәрсе бізде энергия. Мен уже вибрация туралы айтқам есімде жоқ. Осы недавний видеолардың бірінде барлық нәрсе, барлық зат энергиядан тұрады. Адам да энергиядан тұрады. Ол энергияны өлшеуге болады. Оның энергияның вибрациясы бар. Сол вибрацияның размерін өлшеуге болады. Сол сияқты жерде бізде бұл тірі организм. Сол жердің де өзінің энергиясы бар, өзінің вибрациясы бар. Егер осыдан 80 жыл бұрын жердің вибрациясы кішкентей болса, қазір сол жердің вибрациясы қатты өзгеріп жатыр, өсіп жатыр. Яғни жер бізде махаббат, сүйіспеншілік вибрациясына өтті, уже өтті.
Сондықтан адамдар да сол вибрацияға сәйкес келу керек. Неге? Біз сол жердің үстінде тұрамыз ғой. Сондықтан біз сол өзіміздің жерімізге сәйкес келу керек біз. Неге махаббат және сүйіспеншілік? Әр эмоцияның да өзінің вибрациясы болады. Мысалы, қайғыру, депрессияда болу, мұңайу, оның вибрациясы шкентай. 0-2, 0-3, 2-3, 4 мөлшерде. Мысалы, қорқыныштың вибрациясы 0-2, по-моему, ең шкентай вибрациясы. Ал қуаныш, ризашылық білдіру, махаббат вибрациялары уже жоғары болады. Ризашылықтың вибрациясы 50 мөлшерде. Кейін махаббаттыкі 100, по-моему. Просто ойлау махаббат туралы уже 100. Махаббатты сезу, сүйіспеншілікті сезу уже 150 мөлшері. Осы вибрациялар жер махаббат вибрациясына өткендіктен бізде осындай жоғары вибрацияда өмір сүргеніміз дұрыс. Яғни бізде қазір жаңа қоғам пайда болады. Сол жаңа қоғамға дайындық болып жатыр. Ескі қоғам полностью сөнеді. Ескі қоғамдық программалар сөнеді. Оның орнына жаңа қоғамдық программалар келеді. Жаңа қоғам неден тұрады? Кімнен тұрады? Жаңа қоғам, мысалы, ескі қоғамда бізде не маңызды еді? Қоғам үшін жұмыс істеу, қоғам үшін алға басу, бұл абыройлы, өте маңызды нәрсе еді. Ал қазір, яғни қоғамды ойлау, біріншіден қоғамды ойлау, өзіңді емес, елің үшін, қоғам үшін жұмыс істеу маңызды еді. Например, Совет Одағы кезінде. Оны алдында да сондай маңызды еді. Ал қазір өзіңді жетілдіру, өзіңді табу, өз-өзіне, өзінің өміріне назар аудару маңызды. Неге? Себебі жаңа қоғамның адамдары, олар өздерін сүйетін адамдар. Өздерін сүйетін адам ғана қазіргі таңда, қазіргі вибрацияға сәйкес информацияны айтып жатырмын сіздерге. Яғни өзін сүйетін адам ғана басқа адамды да сүйе алады. Өзін тапқан адам ғана басқа адамдарды да сыйлай алады. Жаңа қоғам бұл осындай өзін тапқан адамдардың одағы. Вот осындай крутой қоғам алда, келешекте сол қоғамға, сондай қоғамдарға кіреміз біз. Бірақ кім кіреді оған? Тек өзін тапқан адамдар. Мен қазір бір фантастиканы айтып тұрған жоқпын. Это то, что біздің қазір современный тенденциялар, қазіргі, мысалы, прогноз жасайтын аналитиктер болады, политологтар бар. Олар барлығы қоғамның өзгерістерін бақылап тұрады, олардың интуициясы жақсы болады. Сол ученылардың бұл сөздері. И не только ученылар, более-менее өз-өзін сезетін адам, анализ жасай алатын адам, қоғамды бақылап, не болып жатқанын көре тұра, логический вывод келеді. Осындай логический выводқа біз келе аламыз. Яғни қоғамның ауысып тұрғанын біз көріп тұрмыз. Енді планетамыздың вибрациясы өзгеріп тұр. Соған сәйкес келу маңызды дедім басында, осын алдында. Оған сәйкес келу үшін не істеу керек? Өзіңмен жұмыс жасау қажет. Өзіңмен жұмыс жасау деген не? Өзіңнің бақытыңды ойлаған маңызды. Вот азанда тұрған кезде өз-өзіңді бақытты сезінесің ба? Егер бақытты сезінбесең, саған не кедергі болып жатыр? Сол кедергілерді тауып, устранить етіп, өміріңмен жұмыс жасау. Осы сіз өзіңнің вибрацияларыңды көтеру, өзіне, өз-өзіне назар аудару деген сөз. Бүгінге осы, достар, пікірлеріңіз болса, комментарийға жазсаңыз болады. Сұрақтарыңыз қалса, тоже астында комментарийға жазғаныңыз дұрыс. Егер маған консультацияға келетін болсаңыз, Инстаграмға өтіп, астында Инстаграмға ссылка бар. Шолпан Куш деп аталатын Инстаграм сол жерде. Парақшамның төбесінде
Таплинк деген ссылка бар. Сол ссылка арқылы консультацияға жазылуға болады. Немесе Инстаграмға директке жазып, ақпарат алсаңыздар болады. Сонымен бірге менің каналыма лайк басып, жазылуға ұмытпаңыздар. Маған бұл өте маңызды. Жаңа видеолар түсіруге үлкен шабыт пен мотивацияны сіз ғана бересіздер. Осы сіздің лайктарыңыз береді. Осымен көріскенше, сау болыңыздар.